Алматы облысында жазушы-драматург Сая Қасымбектің «Қол» атты пәлсапалық әпсана қойылымының премьерасы өтті. Шығарманың басты идеясы адамдар арасында сыбайлас жемқорлықтың алдын алу, парақорлықтың зардабын көрсету. Іс-шараны өңірдегі антикор қызметі мен облыс әкімдігі бірлесіп ұйымдастырды. Қол қойылымын Ақши халық театры сахналады. Оның барысында адам баласының оң және сол қолының екеуара оңқылық пен теріс қылықты сипаттайтын диалог өрбейді. Яғни пара беру мен алу, қылмыс жасау, адамгершілік құндылықтарды таптау сынды қоғамдағы өзекті мәселелер көтеріледі. Қойылым тек қана мына көрерменге рухани дамыту, рухани баю ғана емес, бұл жерде ең басты енді мына сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениет қалыптастыруға арналған сонымен байланысты сұрақтар көтеріледі. Шығарманың сахнаға бейімдеп көрерменге ұсыну үшін Ақши халық театры бір ай бойы дайындық жүргізді. Актерлер шеберлік танытты. Іле аудандық мәдениет үйіне жиналған көрермен драманы жоғары бағалады. Бұл шығармада айтылатын ой қойылымда адамдарда оң қол сол қол болады ғой. Сол әр адам өзі біледі. Алам ба, алмайын ба. Бұл шешім адамның өзінде. Сол қол арқылы бүгінгі көрерменге қойылымды жеткізгім келді. Бүгінгі қойылым өте керемет. Режиссердің қолтаңбасы өте қатты ұнады. Актерлардың рөлді сомдағаны, жеткізгені. Ойландыратын шығарма Сая Қасымбек деген өзіміздің қазағымыздың қаракөз қызы жазған екен. Осындай дүниелер көп болса, жастарымызды тәрбиелейтін. Адамды қылмыс жасамауға, адал болуға шақыратын мазмұны терең қойылым енді облыстың өзге аудандарында сақталанады. Алмас Садуақас, Аманжол Жүнкешев, 24 KZ, Алматы облысынан.